Еліміздің барлық мектептерінде биыл соңғы қоңырау соғылмайтын болды. Тасқынға байланысты білім ошақтарында сән салтанаты келіскен қоштасу кештері де болмайды. Оның орнына бірыңғай сынып сағат өткізіледі. Бұл туралы оқу-ағарту министрлігі өкілдері мәлімдеді. Биылғы түлектер үшін мектеп бітіру кештері қандай форматта өтеді, тағандай жаңашылдықтар бар. Әріптесім біліп келген еді. Биылғы оқу жылының аяқталуына бір айдай ғана уақыт қалды. 34 аптаға созылған білім бағдарламасы 25 мамырда аяқталады. Ел бойынша 3 миллионнан аса оқушы жазғы демалысқа шықса, 186 мыңы алтын ұя мектептерімен қоштасады. Бірақ олар жылдағыдай дәстүрлі соңғы қоңырау салтанатына қатыса алмайды. Су тасқынына және 25 мамырдың демалыс күніне сәйкес келуіне байланысты 24 мамыр күні барлық мектептерде сабақта 2023-2024 оқу жылының аяқталуына арналған сынып сағат ұйымдастырылады. Онда сынып жетекшілері оқушылармен бірге өткен оқу жылын қорытындылайды. Су тасқыны болған өңірлердегі сабақ қашықтықтан ұйымдастырылады. Балалар үшін сынып сағаттары онлайн форматта өтеді. Соңғы қоңырауған емес, биыл мектеп бітіру кештері де болмайды. Министерлік қымбат көліктердің шеруі, шоу бағдарламалар, банкеттер ұйымдастыруға, ақша жинауға қатаң тыйым салды. Бұл бастаманы қолдайтындар көп. Айтуларынша мұндай сән салтанаты келіскен кештерге әр атана кемінде 500 мың, тіпті миллион теңгеге дейін қаражат жұмсайды. Сондықтан көпшілік бос даңғазадан бас тарту керек деп отыр. Ең бастысы бала жақсы білім алып шықса болды ғой. Салтанатты кештер ештеңе өзгеріп кетпейді. Ол ата-аналар үшін де және де оқушылар үшін де артық шығын, артық жаңағы көлік жалдау, ресторандарға бару, бір жағынан артықты киімнің өзі ата-ана үшін қандай шығын ғой. Сондықтан ондайға енді өзім қарсымын. Выпускной ойларын тыйым салғанын қолдаймын. Дұрыс деп ойлаймын, өйткені қазір еліміз қиын жағдайлар бастан өткелі батыр, сондықтан артық шығын шыққан дұрыс емес деп ойлаймын. Ал түлектердің дені бұл пікірмен келіспейді. Олар 11 жыл күткен сәтті сыныптың ішінде өткізе салуға қарсы. Сондықтан жасөспірімдер ешкімге ескертпей кеш өткізуі әбден мүмкін. Полиция мамыр айының 20-сынан бастап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, тексерісті күшейтпек. Айта кетейік, мектеп бітірген түлектерге алтын белгі және аттестат тапсыру 12-15 маусым аралығына жоспарланып отыр. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Информбюро.